Ассалаумағалейкум. Дәрет алғанда көп күмән ойлар келе береді. Дәрет алу қиын болып кетті. Ысырап жасап қоя беремін. Қанша тырыссам да нәтиже жоқ. Не істесем болады дейді. Уәсуәс деген нәрсе бар. Уәсуәс. Бұл жалпы бар нәрсе. Адам неше бас намаз оқығанын білмей қалады. Кейде дәрет алды ма, бетін жуды ма, қанша рет жуды білмей қалады. Сізге дәрет мәселесіне тоқталып кететін болсақ, дәрет алған уақытта білейік, ағзаны бір реттен жуу бұл не? Бұл парыз. Ағзан бір реттен жуу бұл парыз. Алайда сол бір реттен жуған уақытта денеге су толық ағзаға, дәрет алатын ағзаға жеткіліксіз болатын болса, онда не істеу керек? Онда қайтадан 2-3 рет жуып, толықта су тигізу міндет болып есептеледі. Алайда бір жуғанда толық жуатын болсаңыз, сол жеткілікті. Енді дәрет алған уақытта баршамызға белгілі, сумен алынатын болғаннан кейін сіздің ағзаңыздың жуылған жуылмағаны бұл анық белгілі болады. Сол үшін дәрет алған уақытта бисмилла деп бастаңызда, Ханафи мазхабында дәретте тәртіп бұл уәжіп емес, алайда тәртіппен алған абзал. Енді қараңыз, сіз дәрет алып жатқан уақытта қолды ауыз мұрын шайған уақытта ең маңызды мәселе дәретте алу керек па, төрт ағза бар. Бет, қол, тырсаққа, шынтаққа дейін басқа машықтату, аяқ тобықпен жүру. Міне осылар болатын болса, дәретіңіз дұрыс болып есептеледі. Ал сіз енді көңіл бөлу керек болған нәрсе осы төрт мәселе. Осы жуылатын болса, намазыңыз, дәретіңіз дұрыс болып есептеледі иншалла. Ал енді уәсуәсе келген уақытта сіз қараңыз. Ағзаңыз жуылды ма, жуылмады ма? Жуылғанда толық жуылған болса, оған көңіл бөлмеңіз. Сіз жудыз, ал уәсуәсені не? Құдайдан сол кезде ауз биллахи мине шайтанир раджим деп қайтарып жіберуіңіз керек иншалла. Ал намазға келетін мәселе болса, намазда уәсуәсе келетін болса, неше бас оқығаныңыз білмей қалатын болсаңыз, намазда не істейсіз? Сіз ең аз 3 немесе 4 оқыдыңыз, білмейсіз. 3 пен 4-ке күмәнданы емес, 4 күмәнді. 3 сенімді бірақ. Онда не сіз 3-тен бастайсыз. Сенімдісін бастайса, сенімдісін тастайсыз. Сол секілді дәрет алған уақытта да ағзаңыз жуылған ағзаны жуылды деп есептейсіз де, жуылмағанды сол жерден жалғастырып ары жаққа қарай кете бересіз иншалла. Әл Маруа компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.